Адымын алжақ кереді, қашқынды қайтсем табам деп, амалмен қайтсем алам деп, мойнына бұғау салам деп, ойланып келед соған көп, дерім-дерім құлағы, қайда екен бұғы тұрағы, деп қосшыдан сұрады. Қырқадан асып секірген, осқырынып лепірген, үш айқаса орайлы аңдардан да сұрайды. Ауырған бір алыстан, тасыранып табыста, үңгіріне кеп жатты, ілінгенін жеп жатты. Қарны ашып тым қатты, ең жақыны қымбатты. Шақырып дос түлкісін, күні ұраса күлкісін. Менің атым Омар, мен фамилиям Масот. Түлкі тағы келеді, кейде жұтып жереді, сандарын тына береді, ормандың жерін жерегі, жасынан шығып жерегі, келсе деп келеді, қызыл тілі сауаттап, екі көзі ауаттап, жан-жаға қарай береді. Түлкінің тәтті сөздері, қыруар қара көздері, бұны мақтама суды, алдында тәжбен тақтырды. Жоқ деп басын шайқамай, қауіпті ешбір байқамай, мастанып бұл күйіне келді арыстан үйіне. Көрсетті бір анау деп, демалып жатқан сен бе деп, келді түлкі керден де, көріп бұғы бұл сұмды, ашу қысып ышынды, алдауым сенің жеткенді, көрінбей көзге кетеді, алаяқ сұм аясың, кімге опағы баясың, жақын келме жанына, қарайып тұрмын қанына. Менің атым Әміржан. Қорқақ па сен, су жүрек, бос қорқақ, не керек қасты олап тосынды, кім ақындай осынды, мен сені алдап нетейін, қара бет болып кетейін, арыстан аш абайсыз, ауырлықтан қолайсыз, құлағыңды тырнапты, басқа ештеңе қылмапты.